Баршаңызға сәлем. Бүгін біз сіздермен моңғол халқының ерекше сүйіп жейтін тағамы ұн қуырдақты пісіріп үйренетін боламыз. Бұл тағамның құрамы, дайындалуы сондай қарапайым болғандықтан қазақ халқы да ежелден қатты ұнататын болған. Рецепт өте қарапайым, видеоны соңына дейін қараңыз. Ол үшін бізге ет, пияз, картоп қажет. Алдымен пиязды орташа жұқа етіп турап аламыз. Сосын картопымыз езіліп кетпеу үшін төрт бұрышты пішінде орташа етіп тураймыз. Менде мынау қақталған жылқының еті, сіз қалаған сиырдың етін, қойдың етін деп пайдалана берсеңіз болады. Етті осылай орташа ұсақ етіп тураңыз, себебі жақсы араласуы қажет. Қызып тұрған майға алдымен пиязды қуырып, үстіне етті саламыз. Еттің дәмі тағамға сіңуі үшін ет жақсылап қуырылуы қажет. Дәл осы кезде дәміне қарай тұз қосамыз. Себебі ет пен пияз қуырылғанда тұз олардың дәміне жақсы сіңуі қажет. Қуырып алған соң көп емес, ет бататындай етіп қана су құямыз. Ал енді орташа отта 30-35 минуттай пісіріп аламыз. Ал оған дейін мен алдын ала илеп қойған бір жаймақ қамырды жұқалап жайып, тағамның ұнын дайындайтын боламын. Бұл кәдімгі еттің қамырына қарағанда сәл ғана қалыңдау болады. Өте жұқа болса, қамыр сықырлап, кесілмей, піскен кезде езіліп кетуі мүмкін. Енді жайып алған қамырды бірнеше бөліктерге бөліп, қызып тұрған пеште 2 минуттай ғана кептіріп аламыз. Әр тілімді кептіруге кем дегенде 1-1,5 минуттай кетеді. Барлығын осылай кептіреміз. Қамырдың кепкенін бетіндегі ақ түйіршіктерінен білеміз. Қамырдың шеті майысып, ортасында беттерінде түйіршіктер пайда бола бастайды. Сол кезде қамыр кепті деген сөз. Өте қатты пісіп кетпесін. Кейбіреулер қамырды кәдімгі пештің үстінде немесе табада, яғни сковородкада кептіріп алады. Маған осылай ыңғайлы. Себебі тезірек, жылдамырақ барлығын кептіріп боламын. Міне барлығы дайын. Енді қамырды жылы күйінде жіңішкелеп кесіп аламыз. Бұл кәдімгі жіңішке кеспе. Міне барлығын кесіп алдым. Кеспе өте ұзын да емес, өте қысқа да емес. Енді қайнап тұрған еттің үстіне дайын картопымызды салып 10 минуттай қайнатамыз. Тек 10 минут өткен соң ғана кеспені салатын боламыз, себебі кеспе бізде өте тез піседі, 10-13 минутта пісіп қояды. Ал картопымыз сәл ұзақтау пісуі керек. Кеспе суға батпауы керек, өйткені ол тамақтың буына ғана пісетін болады. Ал енді үстіне 3 ас қасық сұйық май қосып қоямыз. Бұл кеспелердің бір-біріне жабысып қалмау үшін өте қажет. Енді қақпағын жауып, 10-13 минуттай буға бұқтырып аламыз. Міне ұн қуырдақ дайын. Сондай дәмді, иесі де керемет, ерекше тағам. Сіздерге міндетті түрде жасап көруге кеңес етемін. Бұл тағамды мен және менің отбасым өте қатты ұнатамыз. Әсіресе пияз қосып жегенді жақсы көреміз. Сіздерге рецепт ұнаған болса, каналыма тіркеліп кетіңіз. Әлі де ерекше рецепттермен бөлісетін боламын. Сіздермен болған сымбатты асхана.